Ассаламуалейкум, құрметті бауырлар, құрметті көпшілік. Міне бүгін Алланың қалауымен дәрісті бастадық. Енді қазір сізге тақтаға ілінген нәрсе араб тіліндегі 29 әріпті сіздерге таныстырып шығатын боламыз. Яғни араб тілінде 29 әріп бар дейді, бірақ ләм-әлиф негізінде әріпке жатпайды. Оны алдағы уақытта иншалла түсіндіремін. Енді қазір сіздерге әріпті жеке-жеке айтып шығамын. Соларға бірге қосылып қайталап отырыңыздар, міндетті түрде. Ал бисмилла, кеттік онда. Әлиф, бә, тә, сә. Енді осы әріпті қараңыздар. Астын сызып қойған. Тілді тістеп айтамыз. Жұмсақ. Сә. Қатты тістемейміз. Жұмсақ. Сә. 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 Жим. Ха. Қырналмайды. Тамақты қырнамаймыз. Ха. Келесі әріп. Тамақты қырнап айтамыз. Ха. Тамақты қырнап. Ха. Ха. Дәл. Зәл. Ра. Зә. Син. Шин. Сады. Сады. Жуан. Сады. Дады. Та. За. Қараңыз. Мына жерде де бір әріпті айтып кете салайын. Зәл. Сақау әріп. Тілді жұмсақ айтамыз. Зәл. Зәл. Мына әріпті де тілді түстеп айтамыз. За. Бірақ бұл жуан әріп. За. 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 Айн. Тамақты қырнамай. Айн. Тамақты қырнамаймыз. Айн. Мынау тамақты қырнап айтылатын әріп. Ғайн. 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 Қатты қырнамаймыз. Мынау сияқты қатты қырналмайды. Жұмсақ қырналады. Ғайн. Ғайрил мағдуби деген кезде қатты қырналмай айтылады. Фә, қаф, кәф, ләм, мим, нун, вау, хә. Яғни тамаққа қатысы жоқ. Тамақтың түбінен, яғни түбінен шығады. Деммен қатысы бар. Хә. Хә деген әріп. Ләм-әлиф, я. Енді 29 әріпті қазір сіздерге өттік. Осы жерде ләм-әлифті негізді 29 әріпке жатқызбайды. Бұл 28 әріп бар. Бұл әріп өзі негізі сөзге жатады. Бұны алдағы уақытта түсіндірем. Енді мінерде қызылмен белгіленген әріптер жуан әріптер. Осыны бөлек жазып қойыңыздар. Ха, сады, дады, та, за, ғайн, қаф. Осы 7 әріп өмір бақи жуан әріп болады. Бұларды жазып қойыңыздар. Енді осы жерде тағы бір жуан әріптерді жазғаннан кейін қалған әрбі 22 әрбі жіңішке әріпке жатады. Яғни 7-еуі жуан, 22-сі жіңішке әріпке жатады. Ләм-әлифте жіңішке әріпке жатады. Осы сіздерге қазір танысу әрбін өттік.